Сәлем, достар! Бүгін біз Dream League Soccer ойнаймыз. Қазір дауысын азайтайын. Бұл Dream League Soccer взлом, және де мен бүгін бұл жақта солақайларды жинайтын боламын. Қазір менің составымда солақайлар. Егер оңақай болса, әйтпесе екі аяқпен де ойнайтын болса, сатып жіберемін. Қазір бізде солақайлар. Қақпашыдан бізде Де Хеа оңақай екен. Жарайды, одан да былай істеймін. Тек қана солақайларды айтайын. Солақайлар: Марсело, Салах, Месси. Бұл негізгі составта. Енді замендегілер көрейік. Дибала, Куртуа қақпашы, иә, бұл бізге керек, және де Гризман. Енді артық ойыншыларды сатамыз. Қазір мен кейбіреуін сата алмай қалған, себебі минимум 16 ойыншы болу керек, ал максимум 32 ойыншы болу керек. Қазір Криштиануды сатамыз, Неймар Джуниорды да. Бізде Мбаппе, иә, Мбаппе оңақай екен, Суарез де оңақай, Гризман солақай, Азар оңақай екен, Поль Погба оңақай, Тони Круз екі аяқпен ойнайды, бірақ ондайлар бізге керек жоқ. Марсело солақай, Гарет Бейл солақай, Кавани оңақай. Артық сата алмаймын, сондықтан мен қазір ойыншы сатып аламын. Бізде қақпашының тұр. Қорғаушылардан Джорджио Кьеллини, бұл солақай ойыншы. Міне, сатып алдым Джорджио Кьеллини. Ал енді тағы да солақайлар керек. Бізде Джорди Альба бар, бірақ оның ол левый защитник. Бізде левый защитникте Марсело тұр. Иә, Джорди Альбаның уровені үлкен Марселодан, бірақ мен оны сатып алмадым. Давид Алаба, бұл да левый защитник. Қазір оңақай Александро, бұл да Рафаэль Варан оңақай, Леонардо Бонуччи, бұл да оңақай, Ян Вертонген бізде сол аяқпен ойнайды екен, бұны да сатып аламыз. Енді бізге оң жақ қорғаушы керек. Бұны табу енді өте өте қиын, себебі оң жақ қорғаушы солақай деген сен ойын бір оң жақ қорғаушы, бірақ ол оңақай. Луис тұр екен, ол солақай болғанымен сол жақ қорғаушы. Даниэль Карвахаль оңақай, Преснель Кимпембе солақай екен, бірақ ол қорғаушы. Қазір мен іздеп жатырмын. Матип, Умтити, қазір Кайл Уолкер, бұл да оңақай. Былай мен жүріп таба бермеймін, сондықтан мен бір қорғаушыны ала салайын. Мысалы айтсақ, қазір ең мықтысын алуға болады. Давид Луиз бар екен, Варан, Альба болмайды, Диего Годин, Калиду Кулибали. Қазір Джорди Альбаны алып, біз мына ойыншыларды сатамыз. Дани Алвес. Оңақай. Тиаго Силва оңақай. Келлини бұл жақта тұрмайды негізі. Пикені де сатамыз. Бұл да оңақай ойыншы. Ал қазір, достар, біз Калиду Кулибали. Жоқ. Біз қорғаушылардан біттік. Заменге кейінірек аламыз. Енді орталық қорғаушылар. Бұл жақта мен тек қана центральный полузащитниктерді аламын. Левый, правый керек жоқ, себебі олардың орны мен 4-3-3 схемасымен ойнап жатырмын. Қазір бізде тұрған мынаның бәрін сатып жібергенмін жаңа мен. Каутиньо жоқ, Давид Силва опорный. Енді опорныйды аламыз. Силва бізде Родригес те бар екен. Лерой Сане, Месут Озил бүкіл опорный. Қазір опорный, міне Саул шықты. Саулды аламыз. Мане оңақай. Кристиан Эриксон о екі аяқпен. Близ Матюди. Сатып аламыз. Қазір маған жоқ болмайды. Левый полузащитник деп тұр. Маған ящиктер керек. Қазір бізде ешкім жоқ сияқты. Найнгалан жоқ, болмайды бұл. Себебі Найнгалан оңақай. Кокеде Саулға серіктес болатын еді, бірақ о да оңақай. Каземиро жоқ. Енді Асенсио опорный екен. Асенсионы алмаймыз, одан да біз төбеден іздейік. Опорный. Міне, қазір Хамес Родригезді ала салайық. Себебі Асенсионнан уровені мықтырақ. Міне, қазір Хамес Родригеспен контракт жасадық. Капитан ретінде кірген сияқты Родригес. Бірақ қазір бүкілін өзгертеміз. Номерін де өзгерту керек. Енді біз полузащитаны біттік. Шабуылшыларға өсейік. Шабуылшылар табу енді оңай. Жаңа мен Месси мен Салахты таптым. Бейотты таптым. Тағы да іздеймін. Заменге де ойыншы керек. Қазір бізде әлі табылмай жатыр. Иә, шынымен де қиын сияқты. Ромелу Лукаку. Енді артық ойыншыларды сатамыз. Бізде Рамос оңақай. Ван Дейк болды. Агуэро да болмайды. Дибала болады. Гризман болады. Абамеянг артық тұр екен. Бізде Кейн де артық тұр, бірақ оны минимум 16 ойыншы болады. Кейннің орнына мен ала салайын қазір. Давид Силва тұр. Давид Силваны ала салайын. Келісімге отырдық. Бұл 21 номер болып кіреді екен. Жоқ, 4 болып кірді. Енді ойынды жалғастырамыз. Жасадық. Харри Кейнді сатып жібереміз. Айтпақшы, бізде қақпашы да Де Хея да тұр. Демек, бізге бір қорғаушы алу керек. Левыйдан бізге маған ұнап тұрған өзі Александро болып тұр. Александроны көрейік. Болды, енді Де Хеяны сата аламыз. Оның орнына Куртуа тұрады. Иә, дұрыс. Қазір мен енді солақайларды жинадым, енді составты өзгертеміз. Бізде Бейл мына жаққа тұрады. Гризман жоқ. Гризманда орын жоқ. Салах пен Мессиді ауыстырайық. Матюиди тұрмайды, заменде. Бүкіл дайын деуге болады. Міне. Біз қазір бүкілін дайындадық. Саульдің орнына Силваны қоямыз. Вот, бүкіл дайын. Біз енді ойынға көшеміз. Роли деген Месси капитан. Бейл пенальти тебеді. Жоқ, пенальтиді одан да. Менің ойымша пенальтиді қызық болсын деп Куртуа тепсін. Куртуа штрафты әрине сөзсіз Месси. Оларды Салах жарайды. Біз ойнаймыз. Қазір бізде уровень ең үлкен бұл жақта Салах, жоқ, Месси болып тұр. Бұларда правый, левый арасы. Левый асты. And the away team have gone with this lineup. Міне. The players can't complain. Силва, Месси, Месси, Дибала, тамаша. Oh, that was nice. Үнемі тебеді сол жаққа. Марселға 7-ші номерде жүр екен. Силва сатамады. Хамес. Тамаша. Келдини. Міне өз атын айтып жатыр Салах деп. Месси. Бейл. Бейл бірге бір шығып саламады. Енді тағы да мүмкіндік. Қисая сен Бейл. Қазір міне. Саламады. Дибала қайтадан берді. Негізі түзу тепкен, бірақ. Oh, he did really well there. He must score, surely. And there it is. Goal! He drilled it low and hard into the bottom corner. Қазір есепті ашады. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. Here's Salvio. О, телефоннан ойналатын ойын. Және қақпаға соққы көп тимейді. Салах. Месси ашады. Бұл гол болу керек жай ғана. Достар, есеп 2-0. Біз жеңдік жеңдік деуге болады. The score 2-0. The next goal will prove to be decisive. This is Almeida. Oh, a chance now to turn defence into attack. Well timed and good defending. And he's given possession away, and can he finish it? Messi қосыла алмады. 37-ші минутқа да келіппіз, көз ашып жұмғанша. Жақсы. Салах бірге бір шықтың. Енді ашық қақпаға қоса алуға мүмкіндік бар еді. Бірақ сала алмадым. Ян Вертонген. Салах. Мессиге пас. Месси. Бұл енді. Мәссаған, Месси. Сала алмай қалды. Бұл. Бұл болмайды, қиындау. Біз 2 гол айырмашылығымен алдамыз. Қазір Салах 18-де, Месси 28 минуттарда гол соқты. Біреу 38-де салып жібергенде әрең кететін еді. Бірақ болмады. Енді біз ұзақтан соққы жасаймыз, себебі осы маған ұнайды. Альба, алға шық. Альба, не істеп жатсың? Вот, аут. Аутқа кетті. Давид Силва, тамаша. Хамес, Салах, офсайд. Осындай офсайдтарды базарлық көріп қояды екен. Силва. Топ қарсыласта Силва. Қызыл бермесе екен. Иә, ескерту. Сары да жоқ, ескерту жай ғана. Қазір Марсало доп тартып алу үшін күресіп жатыр. Аяқ тиген сияқты. Силва мына жақта жүр екен. Жарайды, қазір ұзақтан соққы жасауға мүмкіндік болмай жатыр. Міне, қарсыласты алып қойып жатыр. Неге ұрғын қозады екен? Осылай допты алып қоямын. Қызыл әрине береді. Бірақ кейбіреуіне ескертуге арттан құлатқан кезде, енді қағаз береді, бірақ алдан құлатсаң көбінесе бермейді. Жақсы удар, Джонас. Енді қазір Куртуа допты ойынға қосты. Вертонген. Силва. Мессиге пас. This team look eager for more goals. It's looking likely they'll get great footwork there. Қызық болсын. So he needs to be hitting the target from that distance. It'll be interesting to see how close that actually was. It looked cleared forward by the goalkeeper. And with the captain now. That's good link-up play. Допты ойынға қосты. Oh, he did really well there. Бұл жақта Хамес. Не істеп жатсың? It's with the Messi. striker, Salah. Салах. Oh, it's a clear chance. And now Dybala. And this is a world-class finish. Іштен ой. Салахайлармен ойнаған қиын екен негізі. Шалуды дұрыс істей алмайды. Very badly timed challenge. That will be Тек a уровені көп. yellow card. Қазір екі аргентиналық сары алады, өкінішке орай. Тек қуанышта деп. Негізі маған сарыға ұнайды. It's with the striker. Қауіпті сәт Альба. Альба құтқарды, енді Месси. Екінші тайм бітті болды. Біз ұттық үште нөл. Разгром деуге болмайды, бірақ әрине Жор Кодар деген сыйлық берді. Алғашқы гол Салах салды, сол матчтың үздік ойыншысы атанды. Ал достар, біз бүгін солақайлардың составын жинадық. Енді келесіде не жинайық? Комментарийге жазып кетіңіздер. Сонымен, достар, сау болыңыздар. Біз осымен қоштасамыз.